ақш-тың барлық штатында Трамп билігіне қарсы үлкен наразылық акциялары әр жерде ұйымдастырылды. No King, яғни патша жоқ деп ұрандайды Американың өз халқы. Трамптың билігі, Трамптың Иранға ашқан соғысының салдарынан бензин бағасы тек Америкада емес, барлық әлемде өскені байқалады. Оны халық көріп отыр және оған тікелей Трамптың себебі бар екенін біледі. Сондықтан халық алаңға шықты және егерде ары қарай не болатын болжайтын болсақ, әрине екі сценарий бар. Оның біріншісі бұл бейбіт түрде наразылық акциялары жалғасады. 8 миллион адам деген өте көп. Не болмаса бұл акциялар күрт өсіп, кейін полициямен, құқық қорғаушылармен тікелей қақтығысқа ұласып, яғни арты осындай үлкен наразылық акциялар, қауіпті наразылық акцияларына ұласуы мүмкін. Және Украина-Ресей арасындағы соғысқа байланысты қазіргі күні соңғы сағаттарда, соңғы тәулікте Ресейдің дроны, Ресейдің қаруы Одессадағы перзентханаға келіп түсті және Одесса соңғы сағаттарда қатты атқыланып жатыр. 5 адам қайтыс болды және Краматорск атқыланды. 3 адам қайтыс болды, оның арасында бала бар. Менің соңғы шығарылымда комментарийда бір кісі жазыпты: сен Ресейді де көп жамандайсың. Жамандайтын дүние жоқ, ол шынымен де осы факт. Ресей тарапы көбінесе бейбіт үйлерді, қаланың қақ ортасын, мысалы Львов болсын, қақ ортасын атқылайды, сондықтан адам шығыны көп тіркеледі. Ал Украина тарапы барынша Ресейдің қазынасына көп қаржы құйып отырған мұнай қоймалары, мысалы мұнай порттары, мұнайды экспорттап, газды экспорттап отырған порттарды атқылайды, не болмаса жаңағы стратегиялық нысандар тұрған әуежайларды атқылайды. Тікелей қаланың ортасы, тікелей адам бейбіт тұрғындарды атқылау жоқ. Қанша 4 жыл өтті, ондай лас әдіске барған емес. Бұл енді пропаганда деп ойламаймын, бұл ақпарат осы. Сондықтан барынша өзімнің ана тілінде, қазақ тілінде объективті, субъективті менің пікірлерім болады, бірақ объективті ақпараттарды беруге тырысамын. Сондықтан арнамнан алыстамаңыздар. Армысыздар ағайын, сәлем достар. Есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі саяси жаңалықтарды және Украина-Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Сондықтан сіздердің пікірлеріңіз мен үшін маңызды, YouTube-тың алгоритмі үшін маңызды. Арнама қандай да бір пікірлеріңізді жазыңыздар. Бұл менің жасап жатқан жұмысымның дұрыс екенін көрсетеді. YouTube-қа да, өзіме де, маған да жігер береді. Сондықтан жылы сөздеріңізді, жаза кетуді ұмытпаңыздар. Тек жылы сөз емес, сынды да күтемін. Олай болса, Украина-Ресей арасындағы соғысқа байланысты соңғы ақпарат деп отырғаным, соңғы сағаттарда екі ел арасындағы дрон, екі ел арасындағы зымыран алмасу өте қатты өсті. Ресей тарапы, Украина тарапы Ресейдің 2 ірі мұнай порттарын қатты атқылап, салдарынан қазір 40% экспорты азайды деп жазып жатыр журналистер, және мұнай порты бір күнде жұмысын тоқтатып тастады. Және жалпы бұл дрон атқылау кезінде, егерде мұнай порттарына, мұнай қоймаларына, резервуарларға келіп тиетін болса, әрине оларды қайта құрастыру өте шығын, өте үлкен ақша. Панцир деп аталатын Ресейдің әуе қорғаныс жүйесі мұнай порттарының жанында тұрғанмен де олардың жұмысы толық 100% жұмысын жүзеге асыра алмаған. Яғни дрон деген $10,000, $30,000 тұруы мүмкін, бірақ шығыны орасан зор. Сондықтан қазіргі соғыста Иран-Израиль ақш арасындағы соғыс болсын, Иранның дрондары, Шахед деген дрондары болсын, әрине көп Біріккен Араб Әмірліктеріне, Сауд Арабиясына, Кувейтке, Бахрейнге, мысалы соңғы сағаттарда Кувейттің әуежайы осы дрондардың салдарынан жанып жатыр. Бірақ әуежай жұмысын жалғастырып тұр. Дей тұрғанмен де осындай бір мұнай, газ деген жерге тиетін болса, әрине өрттің салдары өте үлкен шығын. Оны тез өшіру керек және ол жерден адамды эвакуациялау керек. Яғни қазір Украина-Ресей арасындағы соғыста да дронның әсері өте жоғары және дрон үнемі
FPV деген дрон болады, яғни көздеріне очки киіп, көзілдірік киіп, солай дронды басқарады. Ол тікелей онлайн арқылы нақты тиген, нақты көріп отырасың нысандарды. Яғни қазір дронның күннен күнге өзгеріп жатқан заманы, сондықтан Украина тарапы да дронды мықты қолданады, Ресей тарапы да дронды мықты қолданады. Дронмен қатар Ресей мысалы Ескендер деген зымырандарын қолданады, және Путиннің мақтанышы, Путин қайта айта беретін Орешниктің қолданады. Жалпы соңғы сағаттарда, соңғы тәуліктерде әрине екі ел арасындағы осы дрон алмасу қатты жүзеге асып жатыр. Тек қана Одесса емес, тек қана Краматорск емес, сонымен қатар Украинаның барлық 24 облысы, әрине батыс өңіріндегі, батыс жақтағы облыстар тау болғаннан кейін ол жаққа дронда, ол жаққа зымыранда келуі қиын, бірақ тегіс жерлерде әрине қарудың қаншама түрі емін еркін ұшып өте береді. Кувейттегі әуежайдың жанып жатқанын айттым, яғни Иран тарапы өзінің позициясын мықтылай түскен сияқты. Нақты соғыста Израильді де Американы да жеңе алмайтынын біледі, бірақ өзінің Американың жаңағы бірге, мысалы Біріккен Араб Әмірліктері болсын, Сауд Арабиясы болсын, Америкамен соңғы жылдары байланысын нығайтқан, біз үшін сатқын ел деген позицияда, сондықтан олардың әуежайлары болсын, және әуежайлары көбінесе, және әскери база деп аталады, яғни ақш-қа қатысты нысандарын атқылау әлі де жалғасатын сияқты. Сондықтан да Трамптың саясатына қарсы, оның үстінде Трамп мысалы бір күнде бірнеше рет мәлімдеме жасауы мүмкін, және ол мәлімдемелері бір-біріне өте қарама-қайшы. Мысалы Пәкістан, біз ақш-қа сенбейміз, ол біздің келіссөздерді біз Пәкістан жерінде өтуі мүмкін деп отырады да, кейін артыңнан пышақ сұққандай бірден жаңағы бомба тастауы мүмкін, немесе соғысты ашуы мүмкін деген сияқты мәліметтер өте көп. Дәл қазір Американың өзінде Трампқа қарсы үлкен акциялар жүріп өтті. 8 миллионға жуық адам көшеге шықты. Бейбіт шеру, әрине мұның арты шынымен де бейбіт шерумен аяқталуы мүмкін, не болмаса бейбіт шеру қақтығыстарға ұласып, адам өлімі тіркеліп, үлкен Американың өзін астан-кестен етуі әбден мүмкін. Өйткені сарапшылар да, мамандар да Трамптың билігі жалпы Иранға ашқан соғысы өте үлкен қателік болғанын айтуда. Жалпы Иран мен ақш арасында соғыстың әне-міне болады деп 40 жылға бойы дайындалды деп айтады ақш тарапы Иранға қарсы соғыс жасауда, бірақ осы Трамптың ғана бастамасымен соғыс ашылды. Яғни Трамптың бұл үлкен қателігі деп жазады көбінесе өзінің бақ құралдары да, және алаңға шыққан адамдар да. Трамптың осындай no king деп айғайлағанның өзі де патшаға жол жоқ, демократияға жол бар деп отырғаны, яғни ешкімнен сұрамай өзінің айтқанын істетіп, бірақ күнде алып үлкен елге соғыстың ашқаны, мұнай бағасын өзгерткені рас, және тек қана мұнайдың бағасы емес, өйткені мұнай дегеніміз ол әрине үлкен барлық әлеуметтік секторға да әсерін беріп отыр. Қазірдің өзінде бағалар қазір қатты ұшып жатыр, тек жаңағы тамақ өндірісі бар, киім, технология, оның бәрі әрине аспанға ұшатыны мәлім. Өйткені Ормұз бұғазы толығымен қазір жабылған. Оның алдында бейбіт күнде 120 кемелер өтіп жүретін болса, танкерлер қазір 10-12, оның үстінде де көптеген кемелер кезегін күтіп Ормұз бұғазынан өте алмай тұр. Иран билігі қандай да бір кеме өтетін болса атқылаймыз деп мәлімдеген рас. Оның үстінде Ормұз бұғазы миналанды деп айтты. Ешкім минаға жарылғысы келмейді, ешкім үлкен бір алып бара жатқан жүгінен айырылғысы келмейді. Сондықтан соғыстың аяқталғанын күтіп кемелер де кезекте тұрғаны рас. Бірақ Трамптың мәлімдемесі 10 түрлі, 10 сөз айтса, оның өзі 10 түрлі, бір-біріне қарама қарсы. Біз жеңдік дейді, біз келіссөзге келіп жатырмыз, тағысын тағы. Бірақ Иран тарапы керісінше
біз Американың қатты қымбат тұратын ұшағын жойып жатырмыз деп мәлімдейді. Оның алдында F-35 деген жойғыш ұшағын шынымен де олардың қағып түсіргені рас, бірақ ұшақ толығымен жойылған жоқ. Өзінің әскери базасына қарай ұшып келді. Ұшқышы аман. $200 миллион тұратын ұшақ F-35 деген, және оны өндіруге $4 миллиардтай жұмсалған екен, және соңғы сағаттарда Иран тарапы $500 миллион тұратын ақш-тың тағы бір жойғыш қаруын жойдық деп мәлімдеді, бірақ бұл ақпаратты көп ақпараттық агенттіктер растаған жоқ. Дей тұрғанмен де Иран тарапы барынша өздерінің жаңағы шахед дрондары бар, зымырандары бар, Американы тікелей атпаса да, аталмаса да, басқа ақш-тың базаларына әрине соққыларын береміз деп жалғастыруда. Және соңғы уақыттарда Трамп энергетикалық нысандарды атқылаймыз деп мәлімдеді. Не болмаса Харк аралына қатысты үлкен сарапшылар айтып жатыр. Осы Харк аралын басып алатын болса, негізі Иранда тізе бүктіруге болады деп. Бірақ Иранның қаншама Трамп жеңдік деп айқайлағанмен де Иранды жеңуі мүмкін емес деп жазады Вашингтон Пост болсын, үлкен газет, ақпараттық агенттіктер. Өйткені 90 миллион халық бар, оның үстінде жердің астына тығып қойған өзінің қарулары бар. Барлау агенттіктері жалпы осы Иранның 1-3 қана қаруы бүгінгі күнге дейін қолданылды. Яғни қару одан да көп, оның ішінде дрондары бар, баллистикасы бар, әлі де Израильді де, әлі де көрші елдерін атқылай беру мүмкін екенін айтады. Жалпы бұл алдағы 2 аптада не соғыс қауіпті деңгейге көтеріліп, ақш тарапы Иранға құрлық әскерін кіргізуі мүмкін, 10 мыңға жуық, онда тіпті соғыс өте қауіпті деңгейге ұласады. Не болмаса ақш-тың өз ішінен Трампқа қарсы акциялар үлкен деңгейге ұласып, осылайша Трампқа қысым көрсетуі мүмкін. Енді оны алдағы уақытта тағы көре жатармыз. Және тағы айта кететін мәлімет, әрине Украина Ресей арасындағы соғыста қауіпті деңгейге көшіп тұр. Екі ел арасындағы дрон, зымыран алмасу қазір қауіпті күрт деңгейге көшкен. Сондықтан да қайта-қайта Зеленскийдің таяу шығыстағы бай елдерге барып, өндіріс бойынша, дрон бойынша және өзінің тәжірибесін беру бойынша келісімді ұсынып жүргені. Сондықтан, өйткені Американың Украинаға беретін көмегі азайған қазіргі уақытта, оны Зеленский жақсы біледі. Нақты қандай келісімге жетті, біз онда алдағы уақытта айтып беретін боламыз сіздерге. Сіздер арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Амен. Алдағы уақытта келесі кездескенше деймін.